Тута чықыфтырна улық сөйбрезінді отшы қыз Аниси лықалды. Пішке ол 5 жасқа кішік керіл барған. Сынынды амды аға 92 жас. Түрен ол асқыз айманды, ол тұсты сағы алды. Бүн аны көбізі сағы шазызы деп білші. Сөйбірі пазы Панфил Константинович кізі қолы Полы Зинау Шұртыстан ерті 1936 жылды барыбысқан. Он палызы пабы шоқалған. Тұн қызы постан тұзына жеткілік болған. Анна Николаевна езі шоқ керек соңнан палыларын асқыз азыр көзірі қалған. Мұнды да шақсы немі көрерге келіспен. Елбік адылық ша бастылы бысқан. Тута Чықовтыр сөбірізден шері сон арычылырға піс ол базы бір қыз қабылған. Тұн қыз Софья үдік салылы барыбыспан. Аға повестке келген өк. Армияна апарға оқиткенір. Аның ол мегебеде жоқтан неме военкомата тадыргізді оңған түше. Ол мегебеде жүпті берген. Командалар бешісі сабайыд. Білбешіктен бірде неме іспешіктен өрлелі айлан жүр. И вот аның неме стройға оларды тұрғызысқанда, аның команда бешіткенде вот ол кіз жоқтан оңдайна ол басқа еткен. Софья Панфиловна тылды қалып, шашыларында үстініс армезінді тоғынған, соғжы ағыстырны ендірген, шашыларға тоннар тігіп айғасқан. Анисе күшік болған ағырық үжезін көрген. Анна Николаевна қары пішіктірлі аларға маңын мәшін. Басты плетчик Михаил 1943 жылды августы Ленинград облызынды, олық жылды декабрді тон ол Борис Витебск облызынды, піршіл пазынан барлам Брест облызынды шатқалғанар. Михей сағбыз үшоқшыт барған. Анадан арпірде ескірік шоғыл. Петр ғалы Ибзерхаз Хайленер үліс түскен. Ишим вообще сахарман, что лайденер ними шаты шатхалты болар дебез. Потому что похоронного кельше, ишим ылға флотырша. Анан келгенде ишим өрін малған. Құтайға пазырған. Петр Панфиловичтың үз палызы, пархылары, көргініктері бар. Ана олардың пірсі ағызының шаш олын істезірге шарытқан. Ол 1994 жылды үрен, Ибзер 1947 жылды үз қаты палығылы деп айланған. Құрғандар аны 38 жылды салдатқа барғандар служит болуға. Екі жыл служит болғанда шағыл барысқандар. Ибзелін ман. Шадын ғалығын 47 жылдылы. Вот красноармейский книжка зынданын 17 благодарности Сталина за нема каждый город талған үшін благодарность бержаңыр. Вот 17 город анын күмеслі Берлинге жетпен. Петр Панфилович мақышы шалысқан үшін қызыл шылтыс орденге үкі қатып тұрысқан. Медалярының саны шоғыл. Бір сөбірден сұхан Тутачықовтыр оларының база анының ады асқыстағы құмыртқы тасты базылпырған. Үдік өнітін орама адылпырған.